Сәлеметсіздер ме балалар? Рахмет отырғандар. Балалар бүгін қай күн? Дұрыс, рахмет. Ал балалар, бүгінгі қазақ әдебиет сабағын бастамас бұрын кіру-билет арқылы бүгін сабақтан қандай жаңа ақпаратпен танысамын. Бүгінгі сабақ мен үшін деген сұрақтарға жауап берейікші. Қане? Ал, Әлішер бірінші көтерді қолын. Бүгінгі сабақта мен өзімді белсенді танытамын деп ойлаймын. Дұрыс. Ал, Алина. Біз бүгінгі сабақта абайдың боламыз, сегіз аяқ өлеңді жайлы біліп және танитын боламыз. Дұрыс, рахмет. Ал балалар, біз өткен сабақта үй тапсырмасына не беріледі балалар айтыңдаршы, еске түсірейікші кәне? Сегіз аяқ өлеңді өткен болатын, де. Енді бүгін сегіз аяқ өлеңнің үшінші сабағы, соған байланысты өткен сабақтағы тапсырманы орындайтын боламыз. Ал балалар, қазір ұялы телефондарды ала қойыңдар. Ал тесті балалар бастаймыз балалар. Абай Құнанбайдың сегіз аяқ өлеңін қайтып жазды? Ал Енара, Жеңіс, Ерасыл, Алина, белсенді танытқанды болды. Жеңіс. Үй тапсырмасын жақсы меңгергендерді білдік. Тест тапсырмасын сәтті тапсырдық бармыз. Енді бүгінгі сабақтың оқу мақсатына назар аударайық. 13-1-1 шығарманың тарихи және көркемдік құндылығын анықтап бағалау. Екінші оқу мақсаты 13-2-1 көркем шығармада көтерілген мәселелердің жаңашылдығына баға беру. Оқу мақсатына сәйкес бағалау критерийі. Өлеңнің тарихи және көркемдік құндылығын анықтап бағалайды. Екінші критерий өлеңде көтерілген мәселелердің жаңашылдығына баға береді. Ал енді балалар, бірінші тапсырма бұл сендерден топтық тапсырма. Бірінші топты назар аударыңдар. Абай Құнанбайұлының сегіз аяқ өлеңіндегі тарихи және көркемдік құндылығын анықтап, дербес пікір әдісі арқылы баға беріңіз. Пікір, мысал, дәлел, қорытынды. Пікірді біреу, мысал, дәлел, қорытынды төртеуін бөліп алыңыздар болады балалар. Ал екінші топты Абай Құнанбайұлының сегіз аяқ өлеңінің тарихи және көркемдік құндылығын анықтап, баға беріп, т кестесіне жазыңыз. Тарихи құндылығы, көркемдік құндылығы, өзіндік баға. Дискриптивтерге назар аударайық балалар. Тарихи көркемдік құндылығын анықтайды, тарихи көркемдік құндылығына мысал келтіріп, дәлел келтіреді, тарихи көркемдік құндылығына қорытынды баға береді. Ал тапсырманы орындаймыз балалар. Пікір, мысал, дәлел, қорытынды. Пікірді кім айтады? Мысал, дәлел. Өзінде ой жоқ, күлкішіл келден адамның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды. Әдеті адам. Сегіз аяқ өлеңіндегі адам баласындағы бойындағы кеселі мінездерді айқын айтып, және де сол кеселі мінездерді болашақтағы балаларда болмауына шақырады деп ойлайсың, иә? Жарайсың, Алина. Ал бізде айғаным эпифораны анықтады, көркемдік құндылығы. Басында не жоқ, өзінде ой жоқ. Неге айтылған? Осы көркемдік құндылығы неде оның? Өзінің жеке ойы жоқ екенін. Бізде тағы көркемдік құндылығы метафора троптың бір түрі ауысу мағынасында қолданылады. Пайдасыз ақыл, байлаусыз ақыл. Ақыл және тақыл сөздері ауысу мағынасында қолданылады. Тақыл, амал, айла мағынасын білдіреді. Тамаша, иә? Пайдасыз ақыл, байлаусыз тақыл дегенді айғаным анықтап, метафора деп білген. Балалар есіне сақтайық. Хәкім Абай сегіз аяқ өлеңінде 19 ғасырдағы өз қандастарын санасыз, ойсыз, надан, жалқау деп танып, оларды қатты сынға алады. Сөзінің дәлелі ретінде қайнайды қаным, ашиды жаным, мінездерін көргенде деген өлең жолдарын келтіремін. Тамаша, Алина. Әлішер. Абай атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ деген. Яғни ақын өз өміріне өлең жазып тұр. Абай өзінің деңгейіне сөйлесетін, қоғамда өзін түсінетін адам жоқ екенін айтқан. Абай атадан алтау, анадан төртеу болса да, өзін түсінетін, өзін деңгейіне түсіне алатын ешкім жоқ, деп айтады. Атадан алтау деген кім деді балалар? Құнанбайдан алты ұл болғанын айтады. Ал анықтадық қояр, көркемдік тарихи құндылығын дұрыс қой, бәріміз айттық қояр. Ал енді топтар бір-бірімізге баға берейік. Бірінші топ, екінші топқа, екінші топ, бірінші топқа. Қызық, қиын, құнды әдіс арқылы кері байланыс берейік. Бірінші топтан Енара. Қызық болған әдіс, яғни ол екінші топтың көркемдік құндылықтар тапқаны. Ал Бірінші топтың өз пікірлерін айтып және қорытындылағаны құнды болды. Құнды болды, тамаша. Қиын нәрсе болды ма балалар? Тапсырмада. Қиын нәрсе болған жоқ. Ал енді бірінші тапсырма бойынша мен топта қатыспай отырған бізде мына жақта кімге береміз? Өте жақсы атсалысқан
Расыға берейік бір оқушыға. Ал коллекция разы бойынша. Мына Алина. Алина, осы сұрақ қазір жылдамдар ойланып отыр ғой. Абай десеңіз аяр өлеңнен берілген үзіндідегі көркемдегіш құралды анықтаңыз. Бұл жерде эпитет құралдары пайдаланған. Мысалы, тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, талас босқа, жау болып тосқа, өтірік шағым, өкінер уақыт. Тамаша. Енді балалар, екінші тапсырмаға назар аударайықшы. Жұптық тапсырма, бір-бірімен жұптасамыз. Ал, бірінші топ. Сегіз аяқ өлеңге көтерілген мәселенің жанашырлығына 3 қадам әдісі бойынша баға беріңіз. Бірінші қадам, екінші қадам, үшінші қадам. Шумақ берілген, басында мен жоқ деп басталатын. Шумақтар көтерілген мәселені анықтаймыз балалар. Одан кейін ары қарай. Екінші топ. Егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп ойлап маңызды. Адам болып байтап, адам болып малтап. Шумақтар көтерілген мәселе бүгінгі күнде жаңашылдығына баға береміз. Енді тапсырманың дескрипторларына назар аударайық. Көтерілген мәселені сипаттайды, дәлел келтіреді, мәселенің жанашылдығын дәлелдейді, жанашылдығына баға береді. Сосын тапсырманы тез орындап қойған оқушыларға тағы тапсырма бар. Болмасын кешір, болсайшы көпшіл, жана аямай кәсіп қыл. Осы шумақтағы көтерілген мәселені жанашылдығын өзіндік баға. Ал тапсырма түсінікті ме балалар? Ал жұптық тапсырма жұптасаңыз бір-біріңізбен. Нұрасыл, сен диастарға қосылсаң болады. Сен үшеуің бірге боласыздар. Ағыркемен дулат жұптасады. Бір оқушы көтерілген мәселені анықтасын балалар. Бір оқушы жанашылдығынан баға берсін қасындағы адам. Ал біреуіміз өзіндік баға береміз. Ал ойланайық, дәптерге жазамыз. Ал Айғаным. Бірінші өлең шумақта көтерілген мәселе. Бұл өлең шумақтарында надан адам бейнесін бейнелейді. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл керден наданның деген өлең шумақтарында Абай өзінің жеке ойы жоқ, надан адамдардың селқостығын аямай сынға алады. Жарайсың. Ал жанашылдығын кім айтады? Ал Өлеңдегі заманның қазіргі заманның бір айырмашылығы, өлеңдегі надан адамның іс-әрекеті қазіргі адамдардан байқауға болады. Қазіргі жылда бар дейді. Сауданың тегін үйреніп ойлап маңызды. Кім айтады? Егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп ойлап маңызды. Яғни бұл өлең шумағында жұмыссыздық, еңбексіз мал табу ең берекелі дүние болып табылады. Ал біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос. Бұда Абай атамыз қазіргі жастарды бірлік пен татулыққа шақырды. Тамаша. Ал жанашылдығын айтшы, Елнара. Егіннің ебін саудан тегін, яғни жанашылдық қазіргі таңмен байланыстыра болсақ, қазіргі таңда да кәсіпкерлікті қолға алып үйреніп, яғни сол ісін еңбегін көріп отырған жандар. Тамаша. Енді сыншы дос арқылы, әдіс арқылы бірімізге баға берейік, жұптағы адамдар. Мысалы, жұптар, мына жұптар кім сөйледі? Енді стикердегі сауал әдісі бойынша сегіз аяқ өлеңінде көтерілген 3 мәселені ең оңай қойынды. Ал сыншы дос бір-бірімізге дос ретінде бір-бірімізге сын айтайықшы кәне. Бірінші жағымды пікір, екінші сындарлы сын балалар, үшінші келешекке бағдар. Ал Алина? Маған жағымды пікір, яғни жастың өзіндік баға бергені маған өте қатты ұнады. Және де сындарлы сын, бұл сын жоқ, барлығын дұрыс айтты деп ойлаймын. Келешекке бағдар? Келешекке бағдар, бұдан да жақсырақ болады. Бұдан да жақсырақ болады деп ойлайсың, Ал басқа бағалайтын ал Елнар. Пікір білдіру барысында мен Алинаның жауабын толықтай жауап берді деп ойлаймын. Сын яғни жоқ, ал келешекке бағдар одан сайын яғни көтерілген мәселені ашырады деп ойлаймын. Ал балалар стикердегі сауал әдісі бойынша Айғаным жауап берсін бізге. Ақынның тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын деген өлең жолдарын қалай түсіндірер едіңіз? Тамағы тоқ болу, жұмысы жоқ болу, адам жалқау, еріншек болады. Ол адамның қоғамға да өзіне де пайдасы болмайды. Тамаша. Алишер қазіргі таңдағы бұл үзіндідегі Абайдың өлеңіндегі жаңашылдықты дәл тапты деп ойлаймын. Тамаша. Сындарлы сын бар ма? Жоқ. Жоқ.
Тамаша, иә? Енді келешекке бағдар бұдан да жақсы болады деп ойлаймыз. Балалар, үшінші тапсырмаға назар аударайық. Орталық бағдарламасы бойынша сұрақтарға жауап береміз. Ескеріп тұр, сұрақтарға жауап береді. Ақынның кекшіл болма деген өсиетін қалай түсінесіңдер? Кім жауап береді? Әлшер. Яғни абай құнанбаев айтқысы келгені көпшіл болу керек, досқа адал болу керек. Ал кекшіл болма дегені, яғни өзінде кек сақтамау керек. Тамаша. Дұрыс жеткізу бар, дұрыс айтты деп ойлайсың ғой, иә? Ынсапсыз, арсыз дейтін қандай адамдар дейді? Ал, Нұрасыл жауап берем дейді. Ынсапсыз, арсыз дейтін қандай адамдар? Ынсапсыз, арсыз деген ол ұяты жоқ, ары жоқ адамдар айтады. Ұяты жоқ, ары жоқ адамдар айтады, деп. Ал тамаша, жазға келіпсің. Ақын Абай сегіз аяқ өлеңінде жалғыз қалдым тапшыным деп қандай қоғамдық мәселені қозғады деп ойлайсыз? Ал, Дияс жауап берем деп отыр. Жалғыз қалдым тапшыным деп ол қоғамда өзіне тең келетін ешкім жоқ екенін, Абайдың деңгейіндегі ешкім табылмағанын айтады. Табылмаған айтады, иә? Тамаша. Дияс. Ал, балалар, үшінші тапсырмаға жауап бердік бәріміз, иә? Жеке-жеке жауап бердік қой, енді өзін-өзі бағалайық балалар. Не жақсы? Алина жауап берді бізде, иә? Әлше жауап берді. Не жақсы болды Алина өз жауабын айта қойшы. Қазіргі таңдағы мақалға айналып кеткен үзіндіні жақсы таба алдым деп ойлаймын. Иә, таба алдым. Екінші сұраққа да? Абай Құнанбайұлының қазақ даласына қосқан саласын білді. Қосқан үлесін, иә? Ал Әлше жауап берді бізде. Не жақсы болды Әлше жауабында? Мен өз жауаптарымда жауапты нақты айттым деп ойлаймын. Нақты айттым деп ойлайды, иә, тамаша. Ал Елнара жауап берді бізде. Менің сұрағым надан адамның әдет жайында, яғни мен өзім надан адамның әдет жайында нақты айта кеткім келген адам. Мен Абайдың сөзін толық аша алдым деп ойлаймын. Ал балалар, хабарлама әдісі бойынша сабақты қорытындылайықшы енді. Ауызша хабарлама айтайықшы. 10-15 сөзден тұратын мәтінді хабарлама. Құрастыруымыз керек біз. Сөйлеп айтайықшы кәні. Бүгінгі сабаққа байланысты. Меңгерген білім тарихи, көркемді, құндылығы, жаңашылдығына байланысты 10-15 сөзден тұратын хабарламаны кім айта алады ауызша? Ал Елнара. Абай Құнанбайұлының сегіз аяқ өлеңі бойынша меңгерген білімдеріміз тарихи және көркемдік құндылықтары. Әрі өлеңде берілген үзінділерде қазіргі таңдағы жаңашылдықта табылдық деп айтамын. Ал келесісіне тоқтам. Тағым айтады. Хабарлама. Не айталамыз? Алина. Абай Құнанбайұлының сегіз аяқ өлеңіндегі түрлі мәселелерді қызықты әдістер бойынша талдай білдік. Талдай білдік деп ойлайсың, иә? Тамаша. Тағы сөйлейтіндер бар ма екен балалар? Хабарламаны жаңаша дәптерге жазамыз, иә, балалар қазір. Енді бүгінгі сабақты бағалайықшы енді. Бүгінгі сабақ басынан бастап бүгінгі сабақта белсенділік көрсеткен, жаңа ең бірінші квиз қосымшасы арқылы тест тапсырмаларын дұрыс орындаған бізде. Елнара орындады, Алина орындады, Әлшер орындады, Жеңіс орындады, Дияс орындады. Енді бүгінгі балдарымыз бүгін 10 ұпай алып бізде Елнара, Алина, одан кейін Алина, Әлшер, Айғаным, оларға 10 ұпай алып қойып 5 қоям. Келесі 9 ұпаймен Жеңіске қоям, Артиге қоям, Диасқа қоям 9 ұпай. Ал 8 ұпайды мен Дулат пен Нұрасылға қоям. Дұрыс бағаладым ба балалар? Әлі болды деп ойлайсыңдар ма? Ал енді үй тапсырмасына назар аударайық. Инфографика әдісі бойынша 8 аяқ өлеңіндегі көтерілген мәселелерді түзусыздықпен, жаңашылдығын түзусыздықпен сызып, мәселелерді шешудің жолдарын жазамыз. Мына мәселелер көрсетілген балалар сіздерге. Енді осының жаңашылдығы неде? Бос түргізуге жазамыз. Одан кейін мәселені шешудің жолдарын табамыз. Яғни Абай бізде 8 аяқ өлеңде бірнеше мәселені көрсетті ғой. Сол мәселелерді қалай шешуге болады? Өзіндік пікіріміз тұрғысынан соны жазып келеміз. Ал балалар, бүгінгі сабағымызда оқу мақсатына жеттік пе біздің бүгінгі? Қалай болды сабақ? Қызықты болды. Бүгінгі оқу мақсатымыз қандай? Қараңызшы. Шығарманы анықтап бағалау. Тарихи көркемдік құндылығын анықтадық па балалар? Анықтадық. Бағаладық па? Баға бердік пе? Бердік. Ал екінші оқу мақсаты? Ал осы бойынша көркемдік шығармада көтерілген мәселелердің жаңашылдығына баға бердік пе? Жаңашылдығын анықтадық па? Бүгінгі күнмен байланыстырдық па балалар? Баға бердік, иә? Оқу мақсатына жеттік пе балалар осылай? Жеттік деп ойлайсыздар, иә? Рахмет балалар. Бүгінгі сабаққа белсене қатысқандарына рахмет. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.